Құрметті клиенттер, сіздерге бізде сатыламдағы GPS трекер GPS TK 905 маркасын көрсетіп кетейін. Міне, жалпы коробкасында GPS-тің өзі TK Star деп тұрады, маркасы TK Star. Содан кейін мына жерде модель TK 905 деп жазылып тұр, міне. Міне, осы жерде, міне, GPS-тің өзі. Одан кейін коробкада ол зарядкасы, зарядное устройствосы, міне, зарядкасы комплектіде келеді. Одан кейін симка салатын және мынау кілтімен бірге комплектіде келеді. Мынау енді кішкене қалташасы, бұл коробкада болу керек, сондықтан осы қалташасы болады. Содан кейін инструкциясы, кітапшасы дейді ғой. Міне, осы инструкцияға қарап, GPS-тің жұмыс барысын бәрін көре аласыздар. Ол ең қажетті нәрсе бұл жерде приложение Wireless GPS деген. Осы приложениені жүктегеннен кейін сіздер барлығын осы арқылы көресіздер. Міне, QR коды, immediate, барлығы осы жерде жазылған. Ютубта да көп нелер бар, жаңағындай түсірген видеолар бар. Бұның бәрі қиын емес қосу жағы, сондықтан осы арқылы барлығын, осыны жүктегеннен кейін көресіздер. GPS-ті қосу қалай қосады, оны қалай жаңағындай бақылайды деген сияқты. Осындай коробкада осылай болып келеді, сіздерге осы қалпында барады. Міне, қазір бұл доставкаға дайын тұр, ертең доставкаға жіберіледі. GPS-тер доставкаға дайын, құрметті клиенттер. Егер заказ беремін десеңіздер, бүгін алдын ала хабарласыңыздар.